Барлықтарыңа сәлем, достар. Менің атым Еркебұлан, и және бұл менің жаңа видеом. Көріп тұрғандарыңдай, мен ауылда емеспін. Бүгінгі видеода мен біздің серверді көрсететін боламын. Қараңдар, осы үйдің бәрін мен құрдым. Қазір сендерге экскурсия қылып көрсетемін. Иә, мінекей. Анау айтпақшы, біз, короче, мен бұл жерді вообще сервер қыламын деп ойлаған жоқпын. Міне, бірінші рет мен бірінші болып осы үйді құрдым. Ютубтан көріп алып, әдемі болған үшін кімдерге ағаш егіп қойдым. Қалғандарын бүйтіп ойланып қалдым. А давайте сервер құрайын дедім. Әркім өз өзінің үйін типа алады да, сондай. Ал бұл мына менің үйім, көріп тұрғандарыңдай. Әдемі болса керек, ә? Комментарияға пікірлерін жазып кетіңдер. Мінекей, бұл телевизор. О, а мынау диван. Бүйтіп отырсаң болады. Мынау есе біздің кухня, мынау менің кухням, мынау андай шкаф. Сондай шкаф. Короче, бұл столда, а міне екінші этаж. Мынау есе екінші этаж. Міне бұл екінші этаж, менің спальням. Андай менде жоқ. Компьютер қылайын дегеннен бірақ жай жетпеді, сол себепті спальням бола салады. Спальням бола салады. Ал сандықтарға еш нәрсе салған жоқпын. Әлі анау шетелдер біліп қалмаса болды, а так бәрі ойбай жаңа ауыл деп келеді. Сол себепті мінекей. Қазір әрбір үйге кіріп шығамыз. Міне бұл үйге еш нәрсе құрмадым. Ештеңе құрған жоқпын. Анау кім осы жерге көшіп келетін болса, бәрін өзі қояды да, типа. Барлық заттарын өзі қояды. Мына жерге диван ба қалағанша. Бірақ үйді бұзып тастаса қуып жібереміз де серверін. Деп қой. Анау үлкен үй есе бұл бізде амбар. Короче, сарай да, сарай. Біз бұл жерде өзімізге керекті заттардың бәрін сақтаймыз. Міне, типа. Қараңдар, мына жерде андай, мына жерде сәбіз, мына жерде картошка, андай. Керек заттарды ғана. Анау мусорларды бұл жерге салуға болмайды. Бұларға ештеңе, міне, мына жерде андай мобтар шабуыл жасаса, зомбилер қолданамыз да. Бұл нәрсені кейін түсіндіремін. Міне бізде ең үлкен үй осы. Ең үлкен үй. Көрсетейін бүйтіп. Скриншот қыласыңдар болады. Бұның андай бөлмелері көп. Көп, вообще көп. Бұл бізде ванный. Мынау шашық, если что, білмей қалсаңдар. Міне, бұл ван, бұл туалет. Бүйтіп отырасың да жұмыстарын қыла бересің өйстіп. Мынаны су ағызып жіберіңдер, если. Да, бұл ванна, міне, мына жерден су ағады, су ағады деп енді айта алмаймын, тип. Ұқсаған да сондай. А бұл бізде, о, жатасың бүйтіп. Міне, жарайды, бұл жерде қояйын. Міне, бұл спальня, типа, бөлмеде мына жерге отырасың да видео түсіресің. Бұл үйді мен алмақшы едім, жарайды дедім да сол үйді ала салдым. Бұл гостиница, үлкен жер, үлкен жер деп айта алмаймын. Бұл жерде тамақ жейсің. Бұл жерге кухня қылмадым. Есім шығып кетті ғой, кухня қылу. Ол 4 бөлме бар екен. Жоқ, 5 бөлме. Міне, жапқан ғой уже. Да, кейінгі үй енді. Кейінгі үй бізде анау. Бұны жақында құрдым. Бұл мінекей. Әдемі болса лайк басыңдар, каналға тіркеліңдер и және колокольчикті басып қойыңдар. Сонда жаңа видео шығады. Осындай серверде. Кейінгі барлық балдар тиіп алу керек еді. Міне, бұл огородты мен, жоқ, бұл огородты Тимур құрды. Тимур, а мына огородты мен құрдым. О, суға жатып алсаң да қыста. Я, өсе берсін. О, ата, қараңдар, дарбыз өсіп шықты ғой ақыры. Зор болып дарбыз жейміз қыста. Қыста дарбыз жейміз. Кім сөйткен қыста дарбыз жеген? Энергия екпеген ба, или есіме шығып кеткен ба? Или бұзып тастадым ба қазір? Қойшы. Міне біз поляға барайықшы. Поляда не жағдай болып жатыр? Біз поляда ең үлкен огород. Бұны да өзім салдым. Мінекей қараңдар. Міне. Анау сиырлар кіріп кетпеу үшін, сиырлар андай қойлар өстіп Забор қойдым, міне поле. Егістік те. Мынау мені мен құрған, бұның да бәрін мен құрғам, өзім өсіріп, өнгізіп, мына жерде құрал саймандар тұр, мынау. Сәбіз, картошка, бәрін жейміз, ә? Бірақ, мына Стив, бұл Стив андай үшін, неме үшін? Типа, стат, анау, белгісі да? Ауылдың белгісі, сервердің. Білдіріп тұрады да. Көргенсіңдер ғой, киноларда әртүрлі мүсін тұрады. Бір қаланың бір нәрсесін білдіріп тұру үшін, типа. Міне қараңдар, мынау бізде һәм осындай да, менің Стивтің түрін қылып қойдық. Бұны бірақ мен саман анау там постройкадан өткізіп алдым. Кейін мынау сарайды һәм өзім саман, оны да постройкадан өткізіп алдым. Мына қаған мынау бәрін өзім салдым. Бүгін мен тағы бір үй салмақшымын, тағы бір бала келіп қалса, тип қонаққа әр нәрсеге таяр тұру керек қой, бәрін білесіңдер. Сол себепті міне мына жерге үй құратын боламыз. Так, неге квадроциклді тастап кеткен мен ба? Мен тастап кеткен сияқтымын ба? Ақырғы рет майданмын. Жарайды, мына үйдің шетіне қойып қояйын. Болмаса анау тағы жоғалтып қоямын. Ана бір реттегідей жоғалып қалған кейін зорға тап қалдым ғой. Айтпақшы, бұл сервердің атын не деп қоямыз деп пікірлеріңді ше комментарияға жазып кетіңдер, обязательно жазыңдар. Мен оқимын да, кімдікі ұнаса сол жазам сервердің атын. Сөйтіп атын қойып қоямын. А бүгін есе мына жерге үлкен үй құрып қояйықшы бітті. 2 этажды ма, 5 этажды ма? 5 этаж болмай тек қана қиын ғой. Жарайды, давайте құрып тастайық. Жоқ, мына доски, міне сары, міне мынау, кейін дұрыс. Кейін саты, ағайна, ағайна обязательно. Кейін бетон керек, бетон. Қызыл бетон жоқ, жараспайды, ақ жоқ, істеттім. Жасыл болмайды, фиолетовый. Жарайды, ақ, қара, көк, сары, жасыл. Я осылардан құрам. Қазірше маған керек еместер берді, жерде тұрсын. Жоқ, мына пәске түссін. Мінекей. Да, міне, міне, болды. Да, бастаймыз енді үй құруды. Да. Бұстасай. Мінекей, бастадық. Тоқтаңдар, маған кварцевый блоктар керек. Міне кварцевый ма сондай. Бұл керек емес маған. Тоқтаңдар, қазір бәрін керегін алып алайыншы. Керек еместер тұрсын шетте. Міне көк бетонмен ше 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шығарамын. Так. Ана 10 блок болу керек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Жоқ. 7 болсасын. 9, 8, 7, 7 болсасын. Ана бір реттегідей. Үлкен қылған едім. Ана үй пайда болды ғой, сол. Турдағы үй. Жарайды. Енді бияқ қарай неше? Оны 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 10 болды. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Болды, дұрыс. Я дұрыс кетіп жатқанға ұқсайды. Болмаса бәрін басынан бұзуға уақыт жоқ. Өздерің біліп тұрсыңдар ғой. Жарайды. Мынаның бәрін күн батқанға шейін құрып тастайын деп па. Бұл жерде күн бесконечный. Ешқашан түгемейді күніміз. Сондай оны настройкадан қойғам. Кейін бірнеше модты қосып қойғам. Қазір бірақ оны кейінірек көрсетемін. Неге десеңдер, қазір үйді тез-тез құрып тастау керек. Барынша тез құру керек, болмаса анау маған жалоба түседі, жұмыстан қуып та кетсең де. Қалағанша құрсақ болады, бірақ анау видео ұзаққа созылмау үшін сол себепті тез-тез құрып тастауым керек. Әйтпесе болмайды анау. Ну, өздерің түсінген шығарсыңдар. Сәлем көрші түсірейік та деп қойсаң. Жоқ, бірақ шынымен де зор идея. Сәлем көрші түсірсеңдер болады. Картаны ссылка тез-тез құрып тастайын. Что-то көп сөйлеп кеттім. Давай, давай, давай. Бопты, үйді тез-тез үйді құрып болғанша сендерге сұрақ қояйын да. Майнкрафтты кездестірген болсаңдар. Белый бетон. Майнкрафтта кім Херобрин кездестірген? Мысалы, мен кездестірмегем. Кездестірмегем, шынымен де кездестірмегем. Кездестірген болсам, ой, бұл қай уақытта кездестірген ғой? Ана бір ретте. Бұл кезде бұл версиясын ойнамайтын едім. Вот сол сол уақытта анау бірінші выживанием етті, бірінші күні. Бірінші күні Майнкрафт ойнамағам алғаш ретте. Ол кезде опытым бар еді сондай. Жақсырақ ойнайтын едім. Сол кезде осы ағаш, ана ағаш шауып келіп да. Бір қарасам, Стивтің скині тұр да, тур ана үйімнің алдында. Кейін ана Херобрин ба деп қорқып кеттім да, үйден ұзағырақ тұрдым да, бақыладым, бақыладым, бақыладым. Кетеді ма деп ойладым да. Ақырында кетті да. Ой, кесіп қойып жібердім ғой. Кеттім да, кетті да, үйіме барған едім ғой. Үйімде ше андай скелеттің басы жатыр ғой. Сенесіңдер ме? Сол кезде ойыннан шығып кеттім ғой. Кейін қайтадан кірме, сол мирға кірмедім ғой. Содан кейін өшіріп тастадым сол мирді. Жоқ, қорқынышты оқиға емес. Өзімше сендерге ертегі болып кетті ғой. Жарайды, мінекей болып қалдым. Әдемі шығып жатыр. Кім осы үйде тұрғысы келеді? Қазір қайтып істелетінін көріп алыңдар. Кейінгіде өздерің де құрып жүресіңдер. Анау біреу сұрасашы, мінекей Еркебұлан деген ютуберден көріп алдық. Соны құрып атам дегендер. Жоқ, серьезно сөйтіп айтыңдар я анау. Болмаса кім құрғанын білмей қап кетпей ақырында. Сендерге прикол айтып берейін ба деп кетсең, уже уақыт бітейін деп жатыр. Қанша уақыт қалды? Жоқ, мәл. Бүгінгі видео ұзаққа созылсын. Ешқашан осынша ұзақ, ұзын видео түсірмегенмін. Так что түсіріп тастайын. Мінекей болып қалдым. Терезелерді қойып шығайын. Мінекей терезені қойып шықтық. Ақырғы жақтарында болды. Кварцевый блокты бүйтіп қоямыз. Мінекей бұл. Иә, дұрыс, дұрыс, так. Болдым. Ой, кесіп қойып жібердім. Мінекей. Иә, дұрыс. А, иә, бұны үй емес. Бұны дүкен қылайын да, біздің ауылда бітем дүкен жоқ қой. Бірде бір. Давай дүкен құрамын мен. Дүкен, дүкен, дүкен. Анау қожайынға ана ортақтарым шақыра саламын, жұмысқа тұра салады. Оларға без проблем. Қазір тоқтаңдар. Мінекей жарайсыз тұрсын. Міне бір болды. Енді бүйтеміз. Иә, дұрыс, жоқ, тоқта. Бүйтіп емес. Міне дұрыс. Міне енді дұрыс болды. Да, мына короче, жителді қойып қоямын да, қалғанын кейінгі видеода көресіңдер ғой. Қайтып бәрін мынандай қылғанды, соның бәрін. Қазір ше. Қазір мына жерге андай жарты блоктарды қояйыншы. Жарты блоктар андай үлкенірек болсын дедім да. Жер сонда оңайырақ қимылдау мүмкін. Анау басқа үйлерде тығылып қалғансың ғой, тығылып жүре алмаймын ғой. Қазір мына крышасын жөндейін де, кейін лампаларды қоямын. Морской фонарьларды жанып тұрады, свет беріп. Ана сервердің атын шынымен анау комментарийға жазып кетіңдер. Бірақ анау со аты сондай шықсын да, мына әдемі сондай шықсын, бәрі келіп, бәрі келетіндей, типа күш беретіндей. Міне ай, тоқтаңдар, ұшайыншы. Қане енді түн құсақ қаншалық свет жанып тұрады екен. Иә, бұл жерде әрдайым күн ғой. Айттым ғой сендерге әрдайым күн деп. Қазір нерді настройкадан тұрлай жіберейін. Давай, қансың. Міне. Та, бастаймыз. И түсінбедім. Тұрладым ғой емес. Неге болмай жатыр? Жарайды достар, осымен видео аяқталды. Егер видео ұнаған болса, лайк басыңдар, подписаться қылыңдар и және колокольчикті басып кетіңдер.